Бәрін сәлем, Қазақстанға Pfizer вакцинасы да келген естеріңізде шығар. Алдымен бұл вакцинаны оқушылар мен жүкті әйелдерге тегін салады деген еді. Енді Pfizer-ді ақылы түрде де салғызуға болады деген ақпарат шықты. Бұған қатысты жұрттың пікірі әдеттегідей қақ жарылған сияқты. Міне, Рахым Ошақбаев үкімет тағы да бір сенімді вакцинаға рұқсат беріп, халықта екпе таңдау мүмкіндігі пайда болғаны қуантады деп отыр. Құрбан Елеуов шетелге шыққысы келгендер ақылы болса да вакцинаны салғызады деп айтыпты. Бірақ Азок Набрешев бюджеттің ақшасына сатып алынған вакцинаны халыққа сату құқығы жоқ деп жазған екен. Әнуар Бекте бюджет ақшасына сатып алынған вакцинаны халыққа сату ақымақтық, я болмаса Ресейдің Спутник вакцинасын өткізу үшін әдейі жасалған әрекет дейді. Ал Алихан Әбдіғали вакцинаны ақылы ету идеясына қарсы екен. Ол кісі бұл шешімнен кейін вакцина салдырғысы келетіндердің саны қазіргіден де азайып кетеді, тіпті сатып алынған вакцинаны өткізе алмай әуре боламыз депті. Дегенмен Сәуле деген қолданушы біздің халыққа ештеңе де жақпайды. Тегін десе салғызғысы келмейді, ақылы десе оған да көнбейді. Я вакцинаны салдыру керек, я коронавируспен ауырып шығып, ұжымдық иммунитет қалыптастыруға жет. Пандемияны жеңудің басқа амалы жоқ деп айтыпты. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттық парақтарынан алыстамаңыздар. Келесі кездескенше.